Kazakta enes tepken kulunun et ağırmaydı degen söz var. Ananın ayal alakanı her sabi için maşilpek emes be. Bırak sol ananın ayal alakan tükülü anasının sol basın bir görüde buyurmağa beygüne sabilerimiz kanşama. Tipte olaz bolğanday çır etip dünyaya gelgen toprağının özü buyurmay tire tavar kaynalıp şetelliklerge satılıp kedip jatkan mın mındağan şetimderimizden tağdırı şey. Қоғамда ақша белеген заман десек те, бегіне сәбилерімізді саудаға саларлықтай, қазақ елінің басына негін туды. Бүгінгі нарықтық қоғам білесемізде, адам жанында саудаға салып, шетелдіктерге бала сату дәстүрге айналды. Сол шетелдік басылымдардың бірі адам ойына келмейтін сұмдық жағдайды хабарлапты жақында. Адамның жан түршігеді. Қазақстандық балаларды американдық бір отбасы асырап алған. Қыз 8 жаста, ол 13-те болған екен сол кезде. Кішкентай қазақстандықтар шет тілін білмей жәутеңде асырап алған ата-аналарына толық тәуелді. 2 ай бойы еркек қызды құшақтап қойнына алып жатқан. Ал жалақтаған әйе қазақтың шекесі торсықтай 13-тегі баласын қойнын алып жатқа. Сұмды жағдай мұны менде тоқтамапты.